Ал енді динамикаға көшейік. Бұл жерде сіздерге алдымен күштерді және инерцияны түсіндірем. Күштер дегенде күштің 4 түрін қарастырамыз. Ортақ күш, салмақ, нормал күш және жіптің керілу күші. Ортақ күш дегеніміз не? Мысал қараңыздар. Кез келген бір затқа екі жағынан бір күш әсер етсе, бір зат столдың үстінде тұр, немесе бір жерде тұр деп ойлайық. Екі күш әсер етеді. F1 5 ньютон, F2 тоже 5 ньютон болсын. Күш дегеніміз ол бізде F деп белгіленеді, және оның өлшем бірлігі ньютон, N деп жазылады қасына. Мысал қараңыздар. Осы затқа екі жағынан екі бірдей күш әсер етсе, ортақ күш неге тең болады? F орт деп жазайық. F ортақ неге тең болады? Екі жаққа әсер еткен үшін 5 алынған 5-е 0-ге тең болады. Енді келесі бір затқа бір күш былай қаратай. F1 8 ньютонмен әсер етсе, мынау F2 6 ньютонмен әсер етсе, F ортақ неге тең болады? 8 минус 6-е 2 ньютон. Яғни F ортақтың бағыты қандай? Оңға қаратай 2 ньютон. Дұрыс па? Келесі тағы бір зат жерде тұр деп елестетсек, оған екі күш бір-біріне перпендикулярны әсер етсе, былай қаратай 8 ньютон, бұл F1 дейік, F2 6 ньютон. Бұның ортақ күші неге тең болады? F ортақ. Бұны табу үшін біз мына екеуінің арасы перпендикулярны ғой, яғни 90 градус арасы. F ортақ неге тең болады? Біз оны Пифагор теоремасы арқылы табамыз. F2 квадрат. Яғни осы жерден F ортақ 10 ньютонға тең болады екен. Келесі салмаққа келетін болсақ, мен сіздерге салмақ пен массаның айырмашылығын түсіндірейін. Мысалы, салмақ ол деген бізде күш, бір зат, оның бір массасы болуы мүмкін, М деп белгіленеді. Ол бізде 10 килограмм болса, бұл масса, егер килограмм деп берілетін болса. Ал былай төмен қаратай, W мен белгілейміз оны, мынау уже салмақ болады. Ол бізде күш. Себебі mg-ді. Бұл бізде mg-ға тең болады. Массаны гравитацияға көбейтсеңіздер, ол уже бір күшке айналады. Масса 10, гравитацияны 10 деп алайық. Шоқтап 100 ньютон. Яғни, егер оның массасы 10 килограмм болса, оның жерге әсер ететін күші 100 ньютон болады. Дәл солай, егер массасы 20 килограмм болса, жерге әсер ететін күші 200 ньютон болады. Келесі нормал күшті түсіндірейін. Нормал күш деп біз нені атаймыз? Мысалы, кез келген бір зат жерде былай тұрса. Біз жаңа айттық, бұның массасы мысалы 10 килограмм болсын. Ол жерге қандай күшпен әсер етеді? 100 ньютонмен. Бұған жерден, осы полдан, еденнен жоғары қаратай қарама-қарсы бір күш әсер ету керек. Біз оны нормал күш дейміз және N деп белгілейміз. Бұл N неге тең болады? Осы күшке тең болады. Салмағына тең болады. Яғни 100 ньютон. Немесе мысал қараңыздар. Дәл осы зат массасы 10 килограмм. Осылай жерде тұрса, төмен қаратай 100 ньютон салмағы бар, және оның үстінен тағы да 50 ньютон бір F деген күш басатын болса, бұл нормал күш неге тең болады? Қараңыздар, мынау F және оның салмағы
екеуінің бағыты бірдей, иә, төмен қаратай. Ал мынанікі керісінше. Былай алайық, мысалы W қосылған F, ал енді N-дің бағыты керісінше ғой, алынған N болады. Бұның барлығы 0-ге тең болады. Және осы жерден қараңыздар. Мынау 100, F бізде 50, алынған N тең 0. Осы жерден N неге тең болады? 150 ньютонға. Келесі жіптің керілу күшіне келетін болсақ, бір затты жіпке іліп қоямыз осылайынан. Бұның массасы жаңағындай 10 килограмм болсын. Бұл жерде бір Т деген жіптің керілу күші пайда болады. Және бұл Т неге тең болады? Бұның жаңағы салмағына тең болады. Т тең W. W бізде 100 ньютон. Яғни жіптің керілу күші неге тең? 100 ньютонға тең. Дәл жаңағындай бір мысал келтіріп кетсек болады. Қараңыздар. Жаңағы зат тұр. Бұлай қаратай жіп. Төмен қаратай W 100 ньютон болсын. Және бұған төмен қаратай бір күш әсер етсе. 50 ньютон деген. 50 ньютон күш әсер етсе төмен қаратай. Бұл жаңағы Т неге тең болады? Жіптің керілу күші. Кешіңіздер. Қараңыздар, мынаның бағыты W-дің және F-дің бағыты төмен, ал теншінің бағыты, кешіңіздер, Т-ның бағыты жоғары. F қосылған W, біз төмен қаратай бағытталып жатқандарды плюс деп алып жатырмыз, жоғары бағытталғандарды минус деп алып жатырмыз. Алынған Т тең 0. F пен W-дің қосындысы 150, минус Т тең 0, яғни Т неге тең? 150 ньютонға.